Бүгін біз фармацевтика препаратларына табиғи антибиотиклар білен бірләштіріш хақыда маңымат береміз. Бұнда ікіта байсыда мавжуд болып, оларның озара тасыры, хаума үчін мағым емес. Лекен бір-бірінің құсусиятларына ашырады, ва бір қатар жидей кәсәліклерге қаршы күрашта ярдан береді. Бұ ацетил салицил кислотасы, яғни танықли аспирин ва сарымсоқтар. Уш бұ дарыларына біргелікті ішлетіш мүмкін ма? Улар танаға қандай тасыр қалады ва қандай кәсәліклерді ярдан береді? Улардан пайдаланышта қандай муамолар пайда болышы мүмкін? Бұ саволарге видеомыз арқали жавап берамыз. Демек, бірінші савол. Бұл войсталарының фойдасы намады. Біріншіден ацетил салициладыны көріп чықсайк. Бұл оғрықны йоқатыш ва истманы пасатырыш үчін кен қолланыладыген доры войстасы қысыпланады. Бұндан ташқара у антикоагулянт хсусиятлеріге еге, яни аспирин ялағланышке қаршы күрашты ва танадыге қон айланышыны яқшылашта йордан береді. Бұл хсусият ацетил салициладыны инфекцияларге қаршы күрашта фойдалы қалады. Сарымсоққа келсек, бұл өсімлік самарали таби антибиотик сыпатыда ұзақ вақтан бері оброге еге. Сарымсоқ таркебіда антибактериал құсусетке еге ва инфекцияларге қаршы күрашуучы алицин мавжуд. Яқында ацетил салицил кислотасы антибактериал құсусетлерге еге екенлігі анықланды. Ушбу препарат танадаги вирусның сонаны кематырышы ва грип белгілерінің давамилігіні қысқартырышы мүмкін. Бір қатар тадқиқотлар шуны көрсетті ке, сарымсоқ базы вируслар жүмледен грип, шамолаш ва герпес білен күрашыда самарали болышы мүмкін. Бұның сабабы сарымсоқ тананың иммунитет реакциясыны күчетіреді. Ацетил салицил кислотасы ва сарымсоқ қошма кесәліклерге ярдан береді. Бұнда аспирин стероид болмаген ялығыланышке қаршы дору болып, ұзақ вақ давамыда ялығыланыш ва боғымларының оғырығыны йоқытыш үчін ішлетілген. Сарымсоққа келсек, у антиоксидант құсусиятлары туфайли боғым кесәліклері үчін фойдалидыр. Сарымсоқ таркебіда алицин ва селен мавжуд болып, улар боғымларыны ялығыланыш ва оксидловчы стресс білен боғылық зарарлардан химая қалады. Ацетил салицил кислотасы ялағланышке қаршы ва антиплателет агенті болып, тромбоз хамда юрак хуручларының олдын олыш үчін ішлетіледі. Сарымсоқ білен біргелікті ішлетілгенде аспирин тромбоцитлер фаулегіні пасайтырады ва сарымсоқ тананың қон тромблары шекеленішіге умуми майлегіні кеметірішке ярдан береді. Ацетил салицил кислотасы ва сарымсоқ қондаги холестерин дәрежесіге тасыр қалышы мүмкін. Аспирин организмда холестерин дәрежесіні ашырадыген базы моддалар ішлеп чықарышыны блокировка қалыш арқалы ішлейді. Сарымсоқ таркибидаги алицин туфайли умуми холестерин дәрежесіні хам кеметірішы мүмкін. Ама шуны тәкитләш керек ке, аспирин ва сарымсоқ қонда холестерин дәрежесіні назорат қылыш үчін ішлетіледіген башқа дорылар, шу жүмледен статинлер білен озара тасырланышы мүмкін. Шынин үчін бұрар-бұр доры, йоки қошымчаны қамыл қылыштан олдын албатта шифокорингіз білен маслахатлашын. Қадырлы күзетушілер, біз сіздің изохларыңыз ва каналға абона болышыңызды қадірлейміз. Бұл канал рыбожиланышы үчін мұхымдар. Видеолар сізге манзур келеткен болса, онге албатта лайк басын ва изохлар білен қолып қуатлайын. Біз еса мавзуны давам етірамыз. Мазкур войсталар қандай қабул қылынады? Базы адамлар сарымсоқ ва аспиринні бір вақты қолашны мақул көрадылар. Амма біз бұны тавсия етмаймыз, чүнкі бұ ұсул қаршы тасыр хафаны ашырады. Аспирин қабыл қылыш ва сарымсоқ истимол қылыш орастагі интервалны сақылап қолыш яхшырақдар. Идеал холда аспиринні ерталап, сарымсоқны есі кеч құрын қабыл қылыш керек, йоки аксинче. Доза беморнинг ахволига қарап ўзгариши мумкин, аммо энг кўп кундалик истемол қилиш дозаси кунига 75-150 мг-гача аспирин ҳисобланади. Сарымсоқни эса 1 граммдан 4 граммгача истемол қилиш кифоя қилади. Энди эса ацетил салицил кислотаси ва сарымсоқ истемол қилишдаги эҳтиёт чоралари ҳақида гаплашамиз. Ацетил салицил кислотаси ошқозон ва ичакнинг шиллик қабатига зарар етказиши мумкин. Бу эса ошқозон яраси ривожланишига сабаб бўлади. Шунинг учун ушбу касалликка дучор бўлган одамларга шифокор билан маслаҳатлашмасдан аспирин ичиш тавсия этилмайди.
Sarimsoq ayniqsa ko'p miqdorda iste'mol qilinganida oshqozon yarasiga hissa qo'shishi mumkin. Bu oshqozon shilliq qavatini bezovta qiladigan sulfidlar va boshqa faol moddalarning yuqori miqdori bilan bog'liq. Bundan tashqari, agar sizda salitsilatlar, qon ivishining pasayishi, trombocitopeniya yoki gemofiliya, shuningdek antikoagulantlarni qabul qilishda allergiyangiz bo'lsa, ushbu vositalardan foydalanmaslik tavsiya etiladi. Atsetil salitsil kislotasi, ibuprofen yoki diklofenak kabi boshqa steroid bo'lmagan yallig'lanishga qarshi dorilar bilan birlashtirilmasligini ham hisobga olish kerak. Sizchi, ushbu preparatni sinab ko'rganmisiz? U sizga qanday kasalliklarga qarshi kurashda yordam bergan? Bu haqida izohlarda albatta yozib qoldiring. Shuningdek, video borasida o'z fikringizni ham bildiring. Bu biz uchun muhim. Salomatlik va uzoq umr ko'rish haqidagi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling.